Сәлеметсіздер ме? Тікелей эфирде кешкі ақпарат, студияда Айзада Жақсыбек, сурда аудармада Роза Дарменова. Бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов пен ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымовты қабылдады. Елбасыға өткен 5 айда құқық қорғау саласына атқарылған жұмыстар баяндалды. Жалпы алғанда еліміздегі қылмыс деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда 16% төмендеген. Ал қылмыстың ашылу көрсеткіші 60%-дан 70%-ға дейін жоғарылап отыр. Биыл 26 мың адамға амнистия жарияланып, оның 1200-і бостандыққа шықты. Президент тиісті ведомство басшыларына құқық қорғау саласында жұмыс сапасын арттыруды тапсырды. Хотел высказать свою благодарность. Көптеген мемлекет басшылары мен қонақтар қатысқан Экспо 2017 көрмесінің ашылуында қауіпсіздікті қамтамасыз еткен еліміздің бүкіл полиция қызметіне, ұлттық қауіпсіздік комитетіне, Сырбар сыртқы барлау қызметіне және басқа да органдарға алғыс айтамын. Біз көрменің ашылуын ұйымшылдықпен өткіздік. Астанаға облыстардан адамдар жіберілді. Офицерлердің барлығы белгіленген орындарынан табыла білді. Әрқайсысы өзіне тапсырылған іспен айналысты. Барлық салада да кәсібиліктің жоғары деңгейі қамтамасыз етілді. Қазақстан мен Швеция арасындағы тауар айналымы өткен жылы 310 миллион доллардан асты. Екі елдің ынтымақтастығын арттыру мәселелерін Швеция корольдігі парламентінің төрағасы мен мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин талқылады. Айта кетейік, бұл Урбан Аленнің елімізге алғашқы ресми сапары. Біздің елімізде шведтік капиталдың қатысуымен жұмыс істейтін 50 кәсіпорын бар. Тараптардың пікірінше Қазақстан мен Швеция арасында экономикалық әріптестікті одан әрі күшейтудің әлеуеті зор. Әсіресе ауыл шаруашылығы, ғарыштық өнеркәсіп, энергетика, фармацевтикалық өндіріс, білім, тау-кен, тұрғын үй салалары басым бағыттардың бірі. Мәжіліс спикері Қазақстанның ядролық қарусыздану және таратпау жолындағы бастамаларына айрықша назар аударып, ел президент Нұрсұлтан Назарбаевтың адамзатты ядролық қарудан азат әлем құруға үндеп келе жатқан шешімдерімен батыл қадамдарына тоқталды. Бүгін Астанада Біріккен Ұлттар Ұйымының жанындағы оңтүстік-оңтүстік ынтымақтастығы құрамына енетін мемлекеттер арасында аймақтық форум басталды. Оған 40 мемлекеттің өкілдері қатысып жатыр. Тараптар Астана экономикалық форум аясында жаһандық экономика, логистика, жүк тасымалы сынды мәселелерді талқылауда статистикалық әлеуметтік зерттеулер институтының жетекшілері экономикалық болжамдардың жариялауды жоспарлап отыр. Осының негізінде болашақ жоспарлар түсірілмек. Форум барысында аймақтық ынтымақтастықты нығайтуға қатысты нақты механизмдер ұсынылады. Бүгінгі болып отырған отырыс ол осы орнықты дамудың түрлі бағыттарында әріптестікті қалай қолайлы пайдалануға болады. Елдер бір-бірінің тәжірибесін өз игіліктері үшін және ортақ мақсаттар шешуде қалай пайдаланады деген сұраққа жауап іздеп, олардың арасындағы байланысты одан әрі нығайтпақ. Елімізге төлемнің жаңа түрін енгізу бойынша келісім бекіді. Жұмысы бүгін басталған Астана экономикалық форум аясында MasterCard компаниясының Ресей, Қазақстан, Беларусь және Армения басшысы Алексей Малиновский мен Астана халықаралық қаржы орталығының басшысы Қайрат Келімбетов арасында тиісті құжатқа қол қойылды. Осы құжатқа сәйкес қолма-қол ақшасыз экономиканы дамыту және инновациялық төлем технологиясын енгізу жұмыстары атқарылады. Яғни электронды ақшаның дәуірі басталады. Қазір ақшаның бұл түрі дамыған елдерде кеңінен тараған. Тіпті қалтасына қағаз ақша салып жүруді ұмытқан елдер де бар. Барлығы электронды дейді. Келер жылы жұмысын бастайтын Астана халықаралық қаржы орталығы осы жұмыстарды жүзеге асыра бастайды. Тапсырыс берушілер тарапынан жаңа талаптар пайда болуда. Өйткені біздің қызмет түрлерінің дәстүрліге қарағанда тәуекелдері аз. Соның өзінде банктік қызметтерді де сақтап келеміз. Ең бастысы сенімділікті жоғалтпадық. Ақшасын сеніп тапсыру ол өте маңызды. Енді қызметтерімізді жетілдіре түсеміз. Смартфондарға да қызмет түрлерін қосып береміз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қызмет көрсету сапасы мен қолжетімділікті жақсартудың басты құралы. Медицина саласына енгізілетін жаңа реформа Назарбаев университетінде талқыланды. Шара Астана экономикалық форум аясында ұйымдастырылып отыр. Жиынға қатысушы қазақстандық тарап шетелдік әріптестермен бірге жаңа жүйенің жай-жапсарын сөз етті. Қазір Қазақстандағы бүкіл медициналық мекемелер жаңа жүйені енгізуге толығымен дайын. Шілде айынан бастап жұмыс берушілер мен кәсіпкерлер әлеуметтік сақтандыру қорына қаржы аудара бастайды. Ол жұмыстар жылдың аяғына дейін жүреді. Ал бірінші қаңтардан емхана, ауруханаларда қызмет көрсету ондағы қаржы принципі өзгереді. Ол үшін нарықтық жүйеде бәсекелестік орын алу қажет дейді мамандар. Сондықтан жаңа жүйеге мемлекеттік мекемелермен қатар жекеменшік орталықтарда қарастырылмақ. Ал жүйенің басты кейіпкері сіз бен біз болмақпыз.
Бұл жердегі негізгі кейіпкер ол науқас адам. Егер науқас адам таңдап сол ауруханаға емханаға бармаса, ол емхана мен ауруханаға қарызы бөлінбейді. Ол науқас сол емхана мен ауруханаға барып, егер сол алған еміне көңіл толмаған жағдайда, сақтандыру қоры сол жерді барып тексеріп, неліктен болған. Егер сол айтылған заттар дәлелденген болса, қаржы көлемі де едәуір азайтатын болады. Халық осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көшуге дайын ба? Нұр Отан партиясының қоғамды қабылдау бөлмесі бүгін осы сауалға жауап іздеп жиын өткізді. Шараға денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен қоса депутаттар, кәсіпкерлер қатысты. Партия мүшелерінің айтуынша, шілденің бірінен бастап енгізілетін жаңа жүйе жөнінде халықтың біршама бөлігі дұрыс ақпараттандырылмаған. Сондықтан нұр отандықтар бұл бағытта әрдайым жұмыс істеп келеді. Бүгінде партияның орталық аппараты өңірлердегі филиалдарымен бейнебайланысқа шығып ахуалдарын сұрап білді. Осы күнге дейін партия 44 мыңға жуық шара ұйымдастырған, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйенің ережелері мен шарттарын жыл соңына дейін халық арасында түсіндіреміз дейді олар. Мысалы, қалай орындалып жатыр, біріншіде де іске кіреді ғой, қандай кемшілігі бар, қалай соны жоюға болады, халықтың Нұр Отан партиясына келгенде ол қандай шағымданады, қандай мұңын айтады, соны шешу үшін сол нақты сұрақтарды жаңағы министрліктің алдына қою. Сонда қарап отырсаңыз, біз әрі қарай жалғастырып, енді орындалуын мәселесін қолға аламыз. Бүгін Экспо қалашығында Украинаның ұлттық павильоны ашылды. Шығармашыл жандардың энергиясы деген ұранмен олар өз елінің тек энергетика саласындағы жетістігін емес, рухани құндылықтарында көрсетуге тырысты. Мәселен, Украина шеберлерінің қолынан шыққан 30 метрлік сүлгі павильонның негізгі айшығы болды. Делегация мүшелері оны қолына ұстап көрме аумағын аралап шыққанда жиналған бүкіл халықтың назары соларда болды. Бұдан бөлек павильон маңында ерекше энергияға толы концерттік бағдарламасында ұсынды. Концертте елдегі танымал ән топтары мен би ұжымдар өнер көрсетті, ал көрмеге ұсынылған жобалардың бәрі онлайн түрде таныстырылды. Экспо халықаралық көрмесіне украиналық 10-нан астам компания өзінің 25 жобасын ұсынған. Олардың арасында күн энергиясын өндіретін қондырғылар, жел генераторлары бар. Айта кету керек, таяуда Қазақстандағы жылына 45 мегаватт қуат көзін өндіретін алғашқы жел электр станциясы іске қосылды. Осы орайда украиналық кәсіпкерлер баламалы қуат көздерін өндіруде Қазақстанмен тәжірибе алмасуға ниетті. Украина бүгінде энергияны тиімді қолдану мәселесіне баса мән беріп отыр. Жел мен күннен алынатын баламалы энергия көздерін кеңінен қолдануда. Ол үшін арнайы реформада қабылдады. Жел энергетикасына қатысты Қазақстанмен бірлескен жобамыз да бар. Осы арқылы біз энергияны қаншалықты тиімді қолдануға болатынын көрсеттік. Қазақ ұлттық аграрлық университеті халықаралық Green Metric рейтингтік компаниясының тізіміне еліміздегі алғашқы жоғары оқу орнының бірі болып енді. Себебі білім ордасы әлемдік жасыл технологиялық университеттер рейтингінің талаптарына сай инновациялық бағыттағы жобаларды іске асырған. Белді сарапшылар аграрлық оқу ордасының білім беру жүйесі мен жаңа бастамаларын арнайы зерттеген, сондай-ақ аталған білім орны жыл басында Green Metric компаниясының ТМД мемлекеттері университеттері жаһандық рейтингісінің бас үйлестірушісі ретінде бекітілді. Осы семинардың негізгі мақсаты университетте білім алушы жастар, студенттер, сонымен қатар мына ғылым білім беруші ұстаздарға, қызметкерлер экологиялық мәдениетке тәрбиелеу, мына қоршаған ортаны қорғау, мына жасыл инфраструктура дейді. Әр мемлекеттегі бүгін ең негізгі мәселенің өзі ол мына жасыл технология, жасыл экономика. Сомали астанасы Могадишода терактіден 19 адам қаза тапты. 30 шақтысы жараланған. Құрбандардың көбі жастар мен шетелдіктер. Қайғылы оқиға мейрамханада болған. Бұдан өзге шабуылшылар ресторан маңында қонақ үйде 20 кісіні кепілдікке алған. Қазір полицейлер тек 10 адамды босатқан. Шабуылшылар әскери форма киіп алып, ғимараттағы жарықты сөндіріп тастаған. Оқиға үшін жауапкершілікті Аш-Шабаб ұйымы мойнына алды. Бұл топ 2004 жылы Сомалиде құрылған еді. Оны Әл-Каида қаржыландырады. Сол кезден бері содырлар көліктерге бомба қойып жиі жарылыс ұйымдастырып келеді.
АҚШ сенаты Ресейге жарияланған бұрынғы санкцияларды күшейту туралы заң жобасын мақылды. Егер Конгресстің өкілдері палатасы қолдайтын болса, құжат президент Дональд Трампқа қол қоюға жіберіледі. Жаңа ережеге сәйкес Ресейдің мұнай-газ экспорттау құбырларын дамытуға көмектескендердің әрекетіне шектеу қойылады. Сонымен қатар сол кәсіпорындарды қаржыландыру мерзімі мейлінше қысқартылады. Ақ үй басшысына бұл санкцияларды өз бетімен жою қиынға соқпақ. Жадыңызға салсақ, Вашингтон Ресейге қарсы экономикалық санкцияларды 2014 жылы Қырым Мәскеу қарамағына өтіп, Донбасста соғыс басталғаннан кейін жарияланған болатын. Қытайдың шығыс провинцияларында жауын соңы тасқынға ұласты. Салдарынан жолдар, егістік алқаптары, тұрғын үйлер су астында қалды. 250-дей адам қауіпсіз жерге көшірілген. Табиғи апаттан әсіресе Гюджоу провинциясы қатты зардап шекті. Тасқыннан кейін жолдарды ағаштар мен түрлі қоқыс жауып тастаған. Қазір соны тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазақстанда 43 бала бульозды эпидемиологке шалдыққан. Бұндай аурудан толық айығу мүмкін емес, яғни өмір бойы емделіп, дәрі-дәрмектің қолдауымен ғана өмір сүруге болады. Дерт ген арқылы ата-анадан ұрпаққа беріледі, сондықтан алдын алу мүмкін емес. Медицина саласының мамандары Елордада бас қосып, емдеу жолдары бойынша дәріс тыңдап, бір-бірімен тәжірибе алмасты. Көздегендері де сирек кездесетін дертке шалдыққандарға уақытылы әрі сапалы көмек беруді үйрену. Дәрі-дәрмектердің көбісі Қазақстанда тіркелмегендіктен, жай қарапайым адамдардың оларды сатып алу мүмкіндігі кішкене азырақ болады. 2018 жылдан бастап бүкіл Қазақстанда тіркелген осындай пациенттерге мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Астанада бүгін әскери музей алаңында ауқымды шара өтті. Мажарстанның Мадияр Тұран қоры ұйымдастырған қойылым әскери мәдени ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған. Оның аясында сағада қатудан әлем чемпионы атанған венгрлік мергендер мен жаяу әскерилер өнер көрсетті. Қазақ тіліне дубляждалған көліктер үш фильмі көрермендерге жол тартты. Бұл болашақ қауымдастығы мүшелерінің ана тілімізде сөйлеткен шетелдік 20-шы туындысы. Мультфильмнің алдын ала көрсетіліміне қатысқан қала әкімі Бауыржан Байбектің сөзінше, 6 жылдан бері мемлекеттік тілде дубляждалған картиналар мәдениетімізді дамытып, ұлттық құндылықтарды дәріптеуде рөлі орасан. Жалпы бұған дейін дубляждалған көліктер екі фильмде көрермен қауымның көңілінен шыққан еді. Бұл жолда аудармаға белсене араласқан қазақ актерларының шеберлігі жұртты тәнті етті. Аударманың сапасы тамаша деуге болады. Өйткені бұл жерде үлкен жаңағы шығармашылық топ жұмыс істейді. Мықты-мықты деген аудармашылар бар. Оның ішінде мықты-мықты деген редакторлар бар. Және режиссердің өзі де сауатты. Астанада Еуропа күні аясында Еуроодақ елдерінің кинофестивалі басталды. Екінші рет өтіп отырған кинофестиваль аясында Чехия, Австрия, Швеция, Эстония, Испания секілді одаққа мүше елдердің 10-нан астам туындысы көрсетіледі. Айта кету керек, 28 елді біріктіретін 60 жылдық тарихы бар ұйым Қазақстанмен барлық салада байланыс орнатқан. Еуропа кинофестивалі Қазақстанда екінші рет ұйымдастырылды. Бұл жолы әртүрлі жанрдағы 13 кинолента көрсетіледі. Оның ішінде атақты Оскар жүлдесін алған туындылар да бар. Олардың әрқайсысы кәрі ғұрлықтағы өмірді суреттеп, оған кино арқылы саяхаттауға мүмкіндік береді. Мұндай шараны екінші рет өткізу біз үшін мәртебе, әрі үлкен жауапкершілік. Былтырда ұйымдастырдық. Биыл көрсетілген фильмдер санын көбейттік. Олардың ішінде атақты режиссерлардың соңғы туындылар бар. Фестиваль Қазақстандағы Еуропа күндері аясында өтуде. Еуропа кинофестивалін өткізуге Кинопарк 8, IMAX, Сарыарқа кешені қолдау көрсеткен. Яғни 14-ші, 15-ші, 16-шы маусым күндері астаналықтар мен қала қонақтары еуропалық режиссерлардың үздік фильмдерін тегін көре алады. Оның ішінде драма, комедия, документалды фильмдер, сонымен қатар ойын-сауық ретіндегі түсірілген фильмдер де бар. Мен ойымша осындай еуропалық кинофестивальдерді өткізу тек қана саяси тұрғыдан емес, сонымен қатар мәдени дипломатия саласынан, яғни Еуропалық одақ пен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастарды одан әрі нығайтуға септігін тигізеді деп ойлаймыз. Алғаш болып Эстония мен Германия және Финляндия режиссерлары бірігіп түсірген «Фехтовальщик» фильмі көрсетілді. Бұл туынды «Алтын глобус» жүлдесінің шет тіліндегі үздік туындысы аталымын жеңіп алған. Еуропаның мәдениеті менің ойымша кино саласы бойынша өте дамыған елдердің қатарында. Сол себепті мен бүгінгі показға киноға келдім. Өте фильм, кино
өте ерекше, сценарист өте ерекше жазылған, режиссерлық, операторлық жұмыстар өте ерекше. Барлығы көңілден шықты, ұнады. Кинофестиваль қазақстандық режиссер Катерина Суворованың «Завтра море» атты туындысымен қорытындыланады. Бұл фильм Арал теңізі маңындағы тұрғындардың өмірін жан-жақты баяндайды. Дулат Абиболаев, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арнамен бірге болыңыз.